Бүгін Сопрано деген ресторанда таңғы ас. Кісі аз бүгін. Или адамдар оянып үлгермей жатырған шығар. Осындай қауынның согы. Так. Фруктың неше түрлісі бар мына жерде. Банандардың түсі кішкене қаралау екен, біртүрлі екен. Алманы суға салып қойған. Жасыл, қызыл. Так, мына жерде кашалар бар. Сүтке қосып жейтін кашалардың неше түрлісі бар. Колбаса, сыр. Бұл жерде кетчуп. Қия помидор, сыр. Бұл жерде тағы да салат, салат соустармен. Ой-ля-ля, бұл жерде менің кіші қызымның темасы. Бұл жерде тәттілердің барлығы бар екен. Торт, пирожный, шаймен ішуге. Мына жерде сразу пісіріп жатыр. Свежий кекс. Ассалаумағалейкум.